Елімізде күн санап спорттық нысандар саны артып жатыр. Күн санап. Мәселен, 2019 жылдан бері Қазақстан бойынша 1415 су жаңа спорттық нысан қолданысқа берілген. Ал дәл қазір, яғни біз сөйлеп тұрған кезде 34 дене шынықтыру-сауықтыру кешенінің құрылысы жүріп жатыр параллель. Міне осылай айта берсе көп негізі. Және бұның барлығы сылдыр статистика ғана емес, оның артында ұлт саулығы, ел имиджі деген сияқты дүниелердің тұрғаны айтпаса да түсінікті шығар. Ал біз бүгін осы спорттық нысандардың сапасы мен қолданысы жайында сөз қылғымыз келеді. Яғни миллиардтаған қаржы бөлінді, салыну керек. Салыны ма әлде расымен де елдің игілігіне жарап жатыр ма деген сияқты сұрақтар ғой. Осы мақсатта біраз өңірлерді де араладық және білген түйгенімізбен бөлісуге дайынбыз. Армысыз? Бұнда жуырда еліміздегі ең ірі теннис орталықтарының бірі бой көтерді. Қаланың қақ төрінде орналасқан нысан 8000 шаршы метрді алып жатыр. Оның ішінде 7 жабық үлгідегі және 4 ашық аспан астындағы алаң бар. Жалпы физикалық, арнайы физикалық дайындықтарды пысықтайтын залдар, қонақ үй, асхана, басқа да керек жарақпен толық қамтылған. Яғни Кеншілер қаласы енді халықаралық және құрлықтық деңгейдегі аламандарды еш қымсынбастан қабылдай алады. Бірақ бұндағы мақсат әлемнің мықтыларын жинап алып, бет алды мақтану емес. Ең алдымен өңірдегі бұқаралық спортты, оның ішінде балалар спортын дамыту қажет. Өз Надальдарымызды, өз Джоковичтерімізді шығару қажет. Осы мақсатта қолданысқа берілген күннен бастап балалар секциясы ашылып, қазір бұнда күнделікті 500-ге жоқ өрен шынығып жүр. Мы сейчас находимся в новом теннисном центре, который был построен в течение одного года. Бұл теннис орталығы бір жылдың ішінде бой көтерді. Яғни қысқа уақытта әлемдік талаптарға сай заманауи кешенді салдық. Айта кету керек, бұған мемлекет бюджетінен бір теңгеде жұмсалған жоқ. Инвестициялық қаржы тартылды. Ал енді таңдау неге дәл осы қалаға түсті деуіңіз мүмкін. Өйткені Қарағанда спортшыларының әлеуеті зор. Өңірде тенниске деген қызығушылық өте жоғары. Бәсеке бар. Бәсеке бар жерде нәтижеде болады. Осының барлығы ескеріліп, спорттық инфрақұрылым жағы қолға алынды. Бұл бастама өңірдегі спорттың дамуына ерекше дүмпу әкеледі деп үміттенеміз. Этот же центр, он построен именно по последним всем требованиям, мировым стандартам. Ал бұл Түркістан қаласы. Оңтүстік Қазақстан облысында жоғардағыдай нысандардың бірнешеуі қатар салынып жатыр. Және айта кету керек, сәні мен сәулеті жағынан бірінен бірі асып түседі. Біз жуырда ғана қолданысқа берілген көпфункционалды спорттық нысанда болдық. Бұнда волейбол, гандбол, футбол сияқты командалық спорт түрлерімен күрес, дзюдо, бокс сияқты жекпе-жектердің залдары бар. Ашылғанына көп болмаса да бір қатар жарысты қабылдап үлгерген. Және алдағы кесте де өте тығыз. Тек жарыстар ғана емес, бұлай уақытта қарапайым халықтың қолданысына беріп, бұқаралық спорттың дамуына сәл де болса үлес қоссақ дейді басы қасындағылар. Шаг назад, блокқа, раз-два. Мен ұрам, кетесің, раз-два. Екі сағат тренировка болады. Мысалы, бокс залына квадрат метрмен есептейтін болсақ, бір балаға 5 квадрат метр. Бізде енді бұл жерге мен есептеп көрдім, 60 бала ойланбай шолдануға болады осы спорт залда. Және де күрес залында. Ол жерде де бір балаға 5 квадрат метр деп есептедік. Бір кілемге жаңағы 29 бала, екінші кілеміне 29 бала шолдануға болады. Бұл енді ғимараттар, бұндай ғимараттар өте қажет. Түркістанның қазір енді өсіп атыр, дамып атыр Түркістанымыз. Сондықтан енді спортқа шұғылданушылардың да қызығушылығы көп. жаңағы жасөспірімдердің солардың барлығына бұндай ғимараттар өте қажет деп ойлаймын. Бұл бір мысал ғана. Түркістан облысында алдағы 5 жыл көлемінде 4 дене шынықтыру сауықтыру кешенімен бір мұз айдыны салынбақ. 10 стадион мен ипподромға қатысты жоспар тағы бар. Тозығы жеткен спорттық нысандар толықтай күрделі жөндеуден өтеді. Дарынды балдарға арналған спорттық мектеп-интернаты бой көтереді. Халықаралық теннис орталығы мен су спорты түрлері бойынша да арнайы кешендер құрылысы ойластырылған. Жалпы өңірде спорттық инфрақұрылымға қатысты тіршілік қыз-қыз қайнап жатқанын байқадық. Бұл жерде биылдан бастап жұмыс жасап жатырмыз, жаттығу жасап жатырмыз. Зал бәрі өте керемет, балдарында құлшынысы жақсы. Қазір барлық жағдай жасалған, зал өте керемет. Құдай қаласа алда өзіміздің мақсаттар бар, аңсаған соған жетеміз деген үміттеміз. Күреске балдардың саны былтырға қарағанда жақсы келіп жатыр. Бұл ашылғалы жақсы балдардың саны көбейіп жатыр. Жаңа район болғаннан кейін де балдар көп келуде, андай кішкентай балдар жақсы келуде. Бар талантты балдар бар, үміт күттіріп отқан балдарымыз бар, құдай қаласа. Дәл осылай биылдыққа Қызылорда, Ақмола, Алматы облыстарындағы су жаңа спорттық нысандарда болдық. Жалпы қай өңірге болмасын жұмыс сапарымен бара қалсақ ең алдымен осы спорттық инфрақұрылыммен танысуға асығамыз. Мүмкіндік болса барып, өз көзімізбен көргіміз келеді. Өйткені күнделікті ұлт саулығы деп жүргендеріміздің артында дәл осы қажетті жағдайдың жасалуы жатыр ғой. Қазір еліміз бойынша осындай 25 мыңнан аса спорттық нысан бар. Оның жартысынан көбі ауылдық жерлерде орналасқан. Әрине кемшіліктер де болады. Сондықтан біз осыған жеттік деп тоқтап қалсақ болмайды. Біз өз тарапымыздан осы бұқаралық спортты дамыту деген қазір президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің халыққа жолдауында айтты. Өте керекті маңызды мәселе, сондықтан қазір тарапта мәдениет және спорт министрінің тарапынан көптеген іс-шаралар осы бұқаралық спортты дамыту жайында іс-шаралар жасалып жатыр. Соның ішіндегі айта кететіні осы өзіміздің спорт туралы заңымызға өзгерістер кіргізіліп жатыр. Соның ішінде жаңағы спорттық секциялардың санын көбейту, соның кейін ауылдық жерлерде спорттық кешендер әлде де жетіспейді, соның санын көбейту деген көптеген сондай ұсыныстар қазір мәжілісте талқыланып жатыр, жақын кезде сол қабылданады. Мәселені заңы бар, басқасы бар осылай жүйелі реттеген дұрыс-ақ. Әйтеуір жарияланып жатқан жоспардың қай-қайсысы да керемет. Енді осы бастамалар аяқсыз қалмаса дейміз. Қазір бір қуанарлығы тек ірі қалалар не облыс орталықтарында ғана емес, одан шалғай жатқан ауылдарда да спорттық инфрақұрылым бір жолға қойылып келеді. Елорданың өзінде де бұрын топырлатып қаланың ортасына салатын. Қазір іргелес елді мекендерде, тіпті алыстау жатқан ауылдарда да спорттық нысандар салына бастады. Салынып, қолданысқа берілгені де көп. Жоспар бойынша 2025 жылға дейін еліміздегі спорттық нысандар саны 30 мыңға, ал спортпен тұрақты шұғылданатындар саны 7,5 миллионға жетуі керек. Кешенді жоспар сондай. Ал біз оның ойдағыдай жүйеге асуына тілектеспіз. Және осы бағытта ақпаратты қолдау танытуға әрқашан дайынбыз.